енді екі жылдан кейін елдегі жолдардың бәрі нормативке сай болады индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі қайырбек өскенбаев бүгін депутаттарға осылай деп есеп берді елдегі автомобиль жолдарының жалпы ұзындығы 96 мың шақырым екенін ескерсек соның 25 мыңдай мыңдайы республикалық маңызы бар ал жетпіс мың шақырымы облыстық және аудандық ендігі мақсат сол республикалық желілерді 2025 жылға дейін 100% процент нормативке сай қылу ал жергілікті жол желілері бойынша көрсеткіш 95 процент жетуі керек ал биылғы межеге келсек жыл соңына дейін ведомство бір шақырым жолды пайдалануға бермек одан тыс үш бағыт бойынша жобалау жұмыстары жүріп жатыр ол атырау орал жезқазған қарағанды мен ақтөбе ұлғайсын